القرآن على القرآن على القرآن محياي على القرآن. Assalamu alaikum, құрметті қауым. Осы баршаларыңызды осы келе жатқан Құрбан айт мерекесімен құттықтаймыз. Бұл өте ұлы мерекелердің бірі. Алла тарапынан бізге етілген мейрам болып берілген. Осы Құрбан айттың мерекесінде осы Алғабас мешіті имамдар бүкіл жамағат бірігіп осындай бір іс-шара өткізіп жатырмыз. Осы подземкаларды маңайдағы, осы Ташкентский бойындағы, Ақкент жақтағы, содан кейін Ташкентский Момышұлы жақтағы подземкаларды ішіне жазу жазып етіп кетті. Іші ластанып жатыр. Солардың бәрін тазалық етіп, тазалық иман жартысы дегендей бәріміз бүкіліміз бірігіп, осы Қазақстанның көркеюіне атсалысуымыз керек. Тек қана бір елбасының несіне жүкті қоймай. Және де осы жерде отын, көмір, осы жетім жесірлерге, қарттарға, апаларға, сол жағдайы нашар адамдарға отын, көмір ұйымдастырылып жатыр. Тағы да жақсы іс-шаралар өтеді осы Құрбан айтта. Кигіз үй, мейрам, өте ұлы мейрамдар. Сол сіздерді бүкіл осы мерекелеріңізбен құттықтаймыз. على القرآن محياي وترتيلي ونجواي شعاع في حناياي ضياء في محياي لديني ثم دنياي على القرآن على القرآن على القرآن محياي. أفلاك إيماني روى قلبي ووجداني وأزهر في سجاياي على القرآن على القرآن على القرآن محياي على القرآن محياي وترتيلي ونجواي شعاع في حناياي ضياء في محياي لديني ثم دنياي على القرآن على القرآن على القرآن محياي على القرآن محياي. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير والضاء العين قرير يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن بمجين يا رحمن أصبحي ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتي رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا واجعله لنا حصنا وهدنا أبدا وأبدا.